Көпірлердің маңызы көп. Ел президенті өңірлерде жолдармен қоса көпірлерді күрделі жөндеуден өткізу үшін ілгерілетуді талап еткені мәлім. 2022 жылдың қазанында Жетісу облысына сапары барысында аймақ билігіне дәл осы талабын баса айтқан болатын. Тапсырмасы дереу қолға алынды. Өңірдегі 15 көпірдің жобалық сметалық құжаттары әзірленді. Бүгінге 3 көпір жаңарды, 5-еуі жөнделіп жатыр. Тағы 2-еуі жыл соңына дейін қолданысқа өтеді. Өзгесі де жоспарға сай кезеңімен жаңартылады. 1969 жылы Лепсі өзені арнасынан асып, бұл аймақта алапат тасқын болды. Ауыл ақсақалдарының айтуынша, қарғын су көпірді бұзып, тіпті түгел аймақты су басыпты. Одан кейін мұнда көпір салынған, бірақ ол көпірдің тұрғанына да 60 жылдан асып, тозығы жетті. Енді тұрғындардың сұранысымен жаңа көпірдің құрылысы жүріп жатыр. Бұл өткел шауылды байланыстырады. Мұқан Төлебаев, Шұбартөбе және Үлгелді мекендері орталыққа осы көпір арқылы қатынайды. Айт. Балаларда мектепке осы жолмен барады, сондықтан қауіпсіздікті басты назарға алған жөн. Ескісінің уақыты жетті, жаңасын салғаны дұрыс болды дейді тұрғындар. Бала кезімізде білеміз біз судың деңгейі мына ернеуден асып тұратын. Жетіп тұратын ернеуге. Қазір ондай су жоқ, бірақ дегенмен де мына облыс орталығы мен аудан орталығына байланыстыратын нағыз келетін санның бірі. Бұрынғы көпірдің екі свай дейдің ортасындағы тіреуі. Сол енді қаншама жыл мұздың әсері бар, судың әсері бар, сетінеген былай. Сондықтан да өтініш бойынша жаңадан салынып жатыр. Жаңа көпірдің ұзындығы 67, ені 10 метр. Құрылыс жұмыстары тамыз айында басталған, қарашаның соңына дейін аяқталуы тиіс. Өткелді салуға бюджеттен 947 миллион теңгеден аса қаржы бөлініпті. Қазір нысан басында 13 техника, 25 маман жұмыс істеп жатыр. Нысан басында 2 жаңағы береговой опора шкафной стенка дейді, толығымен құйылып бітті. Қазіргі жұмыс жүргізіп жатқан ортадағы жаңағы 3-ші және 4-ші опоралар бетонды жұмыстары құйылып жатыр. Нысан басында уақытылы техникалық қадағалау ұйымдары, авторлық қадағалау ұйымдары, ұлттық сапа орталығы және де басқарма мамандары тұрақты түрде комиссиялық тексеріс жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар Қаратал ауданындағы Көкдала ауылында да жаңа көпір салынды. Ұзындығы 45 метр болатын өткелдің құрылысы 2023 жылы басталған, жоба құны 208 миллион теңге. Жоспар бойынша алдағы қарашаның соңына дейін аяқталуы тиіс. Бүгінде құрылыс жұмыстары 99%-ға аяқталып, ел игілігіне пайдалануға берілді. Қазір ескі көпірді бұзу жұмыстары жүріп жатыр. Ернұр Медет, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу арнасы.